Сәлем достар, бүгін біз сіздермен томатный соустағы тефтелі және гарниріне картофель пюресін жасайтын боламыз. Ең алдымен сиырдың фаршына пиязды, күрішті, тұз, бұрыш, паприка қосып, жұмыртқа қосып араластырып аламыз. Түйіршік болмайтындай жақсылап араластыру керек. Егер құрғақ болып жатса, су қосуымызға болады кішкене мөлшерде. Бір келкі массаға айналдырамыз жақсылап. Одан кейін табамызға майды қыздырып, оған пияз бен сәбізді қуырамыз жақсылап. Неғұрлым пияз бен сәбіз жай орташа отта жақсы қуырылса, онда тамағымыз да дәмді болады. Одан кейін томатты салып, тұз бұрышын салып, паприка салып, кішкене су құйып, жай отта 5 минуттай қайнатып пісіріп аламыз. Және осымен бірге пюреге арналған картопымызды аршып, суға салып, тұз салып, жайлап қайната береміз. Тефтелінің тарихына келер болсақ, жалпы еті тұтынатын кез келген Еуропа халықтарының ортақ тағамы делінеді, яғни француз, неміс, итальян тағамдарында осындай еттен жасалған шарик түріндегі соуста берілетін тағамдар бар болғаны қарастырылған. Әбден піскеннен кейін соусымызға тефтелемізді шариктеп саламыз. Қолыңызды сулап алсаңыз, қолға ет шықпай жақсы формаға ие болады. Және бір қайнағаннан кейін өте жай отта 10 минут пісіреміз. Міне 10 минут өткеннен кейін тефтелеміз де дайын болды. Енді пюрені езуге кірісеміз. Картоптың піскенін тексеріп аламыз да, кішкене мөлшердегі картоптың суын алып қаламын төкпей. Бірінші картопты еземін, сосын сары май салып, немесе сұйық май салуыңызға болады, сары май болмаса 2 қасықтай. Қатты құрғақ болып жатса, жаңағы қайнаған суын қосуға болады. Ас болсын, міндетті түрде жасап көріңіздер.